Спирулина дегеніміз не? Ол қандай пайдалы қасиеттерге ие және қандай ауруларға көмектеседі? Сонымен қатар спирулина кімдерге зиян тигізуі мүмкін? Арнаны ауыстырмаңыздар. Роликті соңына дейін көретін болсаңыздар, осы жұмбақ өнім туралы барлығын білетін боласыздар. Сондай-ақ біздің жаңа роликтерімізді жіберіп алмау үшін арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Спирулина дегеніміз не? Суперфуд. Спирулинаны халық арасында дәл осылай атап кеткен. Оның құрамында көптеген пайдалы заттар, дәрумендер, минералдар мен антиоксиданттардың көп мөлшері шоғырланған. Мұндай өнім диеталық қоспаға жақын. Сонымен бірге қарапайым табиғи өнім болып табылады. Спирулина бұл цианобактерия, немесе көк жасыл балдыр. Тұщы және тұзды су қоймаларында өмір сүреді. Ол жылу мен күн сәулесін өте жақсы көреді. Өнім бай құрамына байланысты танымал болды. Ал құрамындағы негізгі элемент хлорофил болып табылады. Ол олардың тән түсіне жауап береді. Сонымен қатар ағзаны микроэлементтермен және дәрумендермен қанықтыра отырып, инфекциялар мен бактерияларға иммунитеттің төзімділігін арттырады. Сіз елестетіп көріңізші, осы өнімнің 10 граммында сиыр етінің бір келісі сияқты ақуызы көп. Өйткені спирулина 70%-ға жуық өсімдік ақуызынан тұрады. Жануарлардан алынатын ақуызбен салыстырғанда өте жеңіл болып келеді. Ал бета-каротині 10 кг сәбізбен тең. Сонымен қатар спирулинде құнды омега-3 және омега-6 май қышқылдары бар. Өнімнің биохимиялық құрамында С, Д және Е дәрумендері бар. Ал А дәрумені мен Б дәрумендері аса көп шоғырланған, және олар көздің, терінің және жүйке жүйесінің денсаулығы үшін аса қажет. Сондай-ақ калий, кальций, хром, мыс, темір, магний, марганец, фосфор, селен, натрий және мырыш сияқты элементтерге бай. Спирулинаның пайдалы қасиеттері. Өте бай құрамы оны көптеген аурулармен күресте таптырмас тағамдық қоспаға айналдырды. Біріншіден, спирулина ішек микрофлорасының өсуі мен дамуын ынталандырады. Тоқ ішектің пайдалы белсенді бактерияларының көбеюіне жағдай жасайды. Екіншіден, бұл оның ісікке қарсы қасиеттері. Көк жасыл микробалдырдың негізгі пигменті болып табылатын фикациянин қатерлі ісік ауруының қаупын айтарлықтай төмендетеді. Ол рак клеткаларын жою қасиетіне ие. Үшіншіден, иммунитетті нығайтуға көмектеседі. Антиденелер вирусқа қарсы қасиетінің жоғарлауына келеді. Белсенді лимфациттердің түзілуін қалыпқа келтіреді. Төртіншіден, ол анемияны алдын алады. Микробалдырларда темірдің үлкен қоры бар. Сондықтан спирулина мен биологиялық қоспаны қабылдау темір тапшылығын және анемияны емдейді. Гемоглобинді арттырады. Сонымен қатар лейкоциттердің созылмалы жетіспеушілігі кезінде пайдалы болып келеді. Бесіншіден, ол ағзаны токсиндерден тазартады. Спирулина тіпті радиацияның әсерін де бейтараптандырады. Химиотерапиядан, әртүрлі препараттардан, алкогольден және кез келген басқа интоксикациядан кейін қалпына келтіруге көмектеседі. Алтыншы, қан қысымын төмендетеді және атеросклерозбен жақсы күреседі. Көк жасыл балдырларды үнемі қабылдау жүрек қантамыр жүйесін нығайтады. Қандағы жаман холестерин деңгейін төмендетеді. Қанды сұйылтады. Сонымен қатар қан ұйығыштарының алдын алады. Жетінші, метаболизмді реттейді және қандағы қант деңгейін қалыпқа келтіреді. Спирулинаны қолдану глюкозаны төмендетеді және қандағы инсулин деңгейін жоғарлатады. Бұл бірінші типті қант диабетімен ауыратын адамдарға жақсы көмектеседі. Сондай-ақ спирулина диабеттік тіндердің зақымдануын емдеуде жақсы нәтиже көрсетеді. 8-ші, ең күшті антиоксидант болып табылады. pH тепе-теңдігін қалыпқа келтіруге көмектеседі, тотығу стрессін болдырмайды және дене жасушаларын зақымданудан қорғайды. Сонымен қатар спирулина қабынудан және бөртпелерден арылуға қабілетті. Теріні тегіз, жұмсақ және жарқын етеді. Ұзақ және тұрақты қабылдау кезінде эндокриндік жүйенің жағдайы жақсарады. Спирулина қандай ауруларға көмектеседі? Спирулина бүкіл денені тазартудың негізгі өнімдерінің бірі болып табылады. Сонымен қатар сілтілі әсерге ие. Ол бүкіл иммундық жүйенің жұмысына жағымды әсер етеді. Өнімді респираторлық маусымдық инфекцияларды алдын алу үшін, қан ауруларында, әсіресе анемияның барлық түрлерінде, сондай-ақ лейкоциттер саны артық немесе жеткіліксіз болған жағдайда, бүйректің, бауырдың, асқазан шек жолдарының, жүрек пен қан тамырларының кез келген созылмалы аурулары, қатерлі ісік аурулары, дәнекер тіннің аурулары, урологиялық және гинекологиялық проблемалар. Сонымен қатар әртүрлі ауыр масаюдың салдарынан ағзаны сауықтыруда барынша қолдануға болады. Жүктілікті жоспарлау кезінде, гормоналды күйдің бұзылуы, жас өспірім кезінде өсудің жеделдетуі және қарттардағы қартаю процестерін баяулату үшін маймен көмірсулар алмасуының бұзылуымен, тірек қимыл аппаратының ауруларында бұл артрит, артроз, коксартроз және тағы басқалары, маусымдық және басқа аллергия түріндегі көптеген тері аурулары, психикалық денсаулықты жақсарту мақсатында белсенділік және бұлшықет күшін арттыруда да барынша пайдалы болып келеді. Спирулина спортшылар мен салауатты өмір салтын ұстанатын белсенді адамдар арасында өте танымал. Оның ерекше құрамы диетаны жетіспейтін элементтермен байталады, темір тапшылығын толтырады және ағзадағы барлық метаболикалық процестерді қалпына келтіреді. Микроэлементтер мен минералдардың бұл құнды көзі өнімділікті қолдайды, тотығу процестерін алдын алады, инфекциялар мен ауруларға қарсы тұруға көмектеседі. Осылайша спирулинаны ең тиімді тағамдық қоспалар деп те атап кетуге болады. Оны қалай қабылдауға болады? Спирулина тамақ ішу арасында, сондай-ақ тамақтанар алдында немесе одан кейін қабылданады. Ауруды алдын алу үшін спирулинаның оңтайлы тәуліктік дозасы 4 грамм ұнтақты құрайды, немесе емдік мақсатта 8 грамм. Бұл дозадан асып кету іштің ауырсынуына, жүректің айнуына, жүрек ритмінің бұзылуына және жүйке қозғыштығының жоғарылауына әкелуі мүмкін. Ұнтақ бір стакан таза және жылы суда ериді. Ал таблетка түрінде спирулинді бір дозада, бірден және 6 данаға дейін қабылдауға болады. Әрине маман тағайындаған мөлшерге байланысты. Күніне 1-2 рет қабылдау ұсынылады. Ал қабылдау ұзақтығы 1 ай. Курстың соңында сіз 3 апта бойы үзіліс жасауыңыз керек. Содан кейін курсты қайта бастауға болады. Микробалдар ағзаға тамақпен бірге жақсы сіңеді. Ерекшелік тек сүт, қуырылған және ұн өнімдермен бірге ұсынылмайды. Спирулинаны қабылдаудан барынша пайдалы үшін оны термиялық өңдеуге болмайды. Өйткені қыздыру барлық пайдалы қасиеттерін бұзып жібереді. Спирулина жаңа піскен көкөністермен, жемістермен және жидектермен, жаңа сығылған шырындармен және табиғи коктейльдермен тамаша үйлеседі. Сондықтан таңғы асқа сіз спирулинамен нәрлендіретін және қуаттандыратын смузиде жасап шөңізге болады. Спирулинаның қарсы көрсетілімдері. Барлық артықшылықтарына қарамастан тіпті бұл өнімнің өзі қарсы көрсетілімдерге ие. Бұл жеке төзімсіздік және оның компоненттеріне аллергия болып табылады. Балдырды қанды сұйылтатын дәрілермен, антибиотиктермен, иммуномодуляторлармен және химиялық препараттармен бірге қабылдауға тыйым салынады. Ал сіз зиянды препараттардың жанама әсерлерін қалпына келтіру үшін емдеудің ағымдағы курсы аяқталғаннан кейін ғана спирулинаны қолдануға болады. Сондай-ақ өт қабында немесе бүйректерде тастар болған кезде қолдануға тыйым салынады. Өйткені барлық токсиндерді өт арқылы кетіру барысында тастардың қозғалысын тудыруы мүмкін. Бұл өз кезегінде өт жолдарын бітеп, ауыр зардаптарға келуі мүмкін. Ал жүкті және бала емзетін әйелдер мен балалар үшін спирулинаны тек дәрігердің нұсқауы бойынша тұтыну мүмкін. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Роликті соңына дейін көргендерге, сондай-ақ арнамызға тіркелгендерге ерекше алғыс білдіреміз. Бұл бейнені достарыңызбен және жақындарыңызбен бөлісіңіздер. Әрқашан ең пайдалы нәрселерден хабардар болу үшін арнамыздан алыстамаңыздар. Ардақты қазақ халқым, бәріміз бір болып қазақ арнасын дамытуға сүбелі үлес қосайық. Сізбен бірге болған денсаулыққа пайдалы арнасы. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.